18, 8 сынып Авогадро заңы және мольдік көлемге тоқталатын боламыз. Және сол осы параграфтегі соңғы тапсырмаларға бірден көшсек. Бұл жерде есептерден бастайын. Бірінші есеп, аммиактың сутек бойынша салыстырмалы тығыздығын анықта деген. Бізде салыстырмалы тығыздықтың формуласы, бірінші есеп, салыстырмалы тығыздықтың формуласы, яғни сутек бойынша десе DH2 деп алатын боламыз. Жаңағы аммиактың эмерін, малярлық массасын сутектің малярлық массасына бөлеміз. Яғни, бұл жерде аммиактың малярлық массасы, ойбай, NH3 екен ғой. Аммиактың малярлық массасы 17, сутектің малярлық массасы H2, яғни 1-ді 2-ге бөлеміз. 17-ні 2-ге бөлсек, 8,5. 8,5 аммиактың сутек бойынша салыстырмалы тығыздығы болып табылады. Келесі, екінші есеп. Газдардың сутек бойынша салыстырмалы тығыздығы уже бізде беріліп тұр. Яғни DH2 бізде беріліп тұр. 14-те 5 болып. Газдың мольдік массасын есепте. Мольдік масса, яғни малярлық массан М-ді табу үшін DH2-ні MH2-ге көбейтеміз. Яғни 14-те 5-ті сутектің емері 2-ге көбейтеміз. Бұл кезде 29 шығады. 29. Бізде 29 ол ауаның малярлық массасы. Яғни МР ауа бізде 29-ға тең. Оны жаттап алсаңыздар болады. Келесі, үшінші есеп. 10 килограмм метанды жағуға оттектің қандай көлемі қажет? Метан деген CH4, оны жағу деген оттек қосу, және кез келген органикалық затты жаққанда көмірқышқыл газы СО2 және H2O бөлінеді. Реакцияны теңестіреміз. Мына жақта сутек 4, сондықтан H2-ның алдына 2 қоямыз. Оттек мына жақта 2 оттек бар, мына жақта 2 оттек бар, 4 оттек болғасын, оттектің алдына 2 қоямыз. 10 килограмм метан дейді. 10 килограммды метанның үстіне қойдым, және сұрап тұр оттектің қандай көлемі? Оттектің қандай көлемі? X литр. Метанның астына килограмм болғасын, масса болғасын, оның эмері 12 қосылған 4, 16-ны аламын. X литр деп тұрғасын, 2 көбейтілген. Литр барлық газдардың көлемі тұрақты болады. Олар 22-де 4, дәл сол санды аламыз. 2 көбейтілген 22-де 4-ті аламыз. Литр болған жерге мен 22-де 4-ті қолданып тұрмын. Аңғарып отырыңыздар. Енді X табу үшін 10-ды көбейтемін 2 көбейтілген 22-де 4-ке бөлемін 16-ға. Осы жерде қандай сан шығады? Сол бізде жауап болып есептеледі. 20-ны 22-де 4-ке көбейтіп 16-ға бөлеміз. 20-ны көбейтеміз 22-де 4-ке бөлеміз 16-ға. Бұл кезде 28. 28 литр бізде оттектің көлемі болып табылады. Енді 4-ші және 5-ші есепке тоқталайық. 4-ші есепте газдардың ауа бойынша салыстырмалы тығыздығы 2-ге тең деп тұр, яғни газдың мольдік массасы. Бұл жерде де ешқандай қиындығы жоқ. Мольдік масса, яғни эмер табу үшін осы ауаның эмері бізде 29 еді ғой. Осы 29-ды 2-ге көбейте саламыз. 29-ды 2-ге көбейтсек 58 ба? 58 болып тұр. Мольдік массасы 58. Мен мына жерге шығара салдым 4-ші есепті. Нақтырақ қандай газ екенінде біліп анықтауға болады. Ол үшін, например, қандай, например, жаңағы формулаға саламыз. CnH2 N плюс 2 тең 58 деп 12N қосылған 2N плюс 2 тең 58, 14N тең 58-ден 2-ні аласын 56, N тең
56-ны 14-ке бөлсең 3, яғни С3, ой, 4 па? 4, С4, H10 болғаны деген сияқты осылай табуға да болады. Бірақ бұл жерде бұл ешқандай маңызы жоқ, және бұны сұрап тұрған жоқ. Келесі 5-ші есеп. Бізде зат мөлшері 1/5 моль сутектің көлемін есепте. Бұл жерде ешқандай қиындығы жоқ. Көлемді табу үшін зат мөлшерін ВМ тұрақты шамаға көбейте саласыз. Яғни дәл осы формуланы білсеңіз, осыған қоя саласыз. Яғни 1/5 мольді көбейтесіз. ВМ бізде тұрақты барлық газдар 22-де 4-ке тең. 22,4-ке көбейтеміз. Сол кезде 33-те 6 литр шығады екен. Келесі 6-шы есеп. 6-шы есепті табу үшін бізде дәл осындай формуланы қолданамыз. 6-шы есепте зат мөлшері 0,1 моль беріліп тұр, және көлемді сұрап тұр. Көлем табу үшін зат мөлшерін ВМ-ге көбейтеміз. Яғни 0,1-ді көбейтеміз 22-де 4-ке, ол кезде 2,24 шығады екен литр. Келесі 7-ші есеп. 7-ші есеп, көлем беріліп тұр, зат мөлшерін сұрап тұр. Яғни бізде В 112 литр болса, зат мөлшері N қанша? Яғни бұл жерден, мына жерден N-ді табу үшін В-ны ВМ-ге бөлеміз. Яғни 112-ні бөлесіз 22-де 4-ке. Ол кезде 5 моль шығады. Келесі 8-ші есеп. Азот пен сутекті әрекеттестіріп 0,5 моль аммиак түзілді дейді. Реакциядағы азоттың массасы. 8-ді мына жерге шығара салайын. Азот пен N2 мен H2-ні әрекеттестіресіз. NH3 шығады. Маған сызылып кетті, кешірім өтінем. Мынаған 2, мынаған 3 қойып реакцияны теңестіреміз. 0,5 моль аммиак. Аммиактың үстіне 0,5 моль деп аламыз. Моль берілгендіктен біз астына міндетті түрде коэффициент аламыз. 2 моль деп алсақ болады. Бұл 2-ны алдындағы коэффициент. Яғни реакцияға қатысқан азоттың массасын дейді. Азотты X масса тапқан кезде грамм деп сразу алуға болады. Ал грамм сұраған кезде астына тұрақты шама. Азоттың өмірі 14 есе көбейтеміз 28 деп алуға болады. Яғни бұл жерде X табу үшін 28-ді 0,15-ке көбейтесіз, бөлесіз 2-ге. Қысқарады. 14 0,15-ке көбейтсек 7 шығады. 7 грамм. 8-ші есепті шығардық. Енді 9-шы есеп. 9-шы есеп медицинада қолданатын оттектің несі берілген, көлем берілген, тығыздық берілген. Яғни бізде 9-шы есепті мына жерге шығара салайын. Бізде мынадай формула бар. Массаны табу үшін тығыздықты көлемге көбейтесіз. Бізде көлем 10 литр, ал тығыздық 1/43 грамм бөлінген литр. Енді осы екеуін көбейтсек 14/3 грамм шығады. Литр мен литр қысқарып кетеді. Міне, бұл 9-шы есеп. Соңына жеттік деп ойлаймын. Одан кейін өз үйлеріңізде бір бөлменің ұзындығы немесе енін биіктігін өлшеңіздер. Осы бөлмедегі ауаның көлемін есептеңіздер дейді. Бұл жерде барлық ауаның газдардың көлемі 22-де 4-ке сәйкес келеді, және мысалға 1 метр куб бізде 1000 литр деген сөз ғой, 1 метр куб. Яғни сіздің бөлме неше метр кубқа сәйкес келеді. Мысалға 3 метр куб болуы мүмкін, ол кезде 3000-ді сіз көбейтесіз 22-де 4-ке, сол кезде осы бөлмедегі ауаның көлемі шығады. Бұны біз ауызша айта салдық. Сонымен дәл осындай форматтағы түсіндірулер сізге ұнаса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Сіздерден жауап күтемін. Жақсы, сау болыңыздар.